Ақмола облысында соңғы 2 жылда 5 қаржы пирамидасы жойылды. Олар азаматтарды алдап 300 миллионнан астам теңгені қалтаға басқан. 3 жылда кибербақылау жүйесінде 2,5 мыңға жуық сайт пен аккаунт бұғатталды. Алайда әлі күнге дейін оны құратындар да, оған алданатындар да азаймай тұр. Осыған байланысты облыстық экономикалық тергеу департаментінің мамандары темір жол саласының жұмысшыларына қаржылық сауаттылықты арттыру бағытында дәріс берді. Онда қаржы пирамидаларының қалай жұмыс істейтіндігі жаңа тәсілдер мен схемалар жайында толық ақпарат берілді. Қаржылық сауаттылық не екендігін және өмірде қалай пайдалануға болатыны жайлы және қаржы пирамидалары құрбаны болмау, олардан қалай сақтануға қажет екендігі жайлы дәріс оқылды. Дәрістің басты мақсаты осы қарапайым адамдарды болашақта қаржы пирамидаларының құрбаны болмау.